Президент жолдауы өңірде қызу талқыланып жатыр. Қарағандықтарда мемлекет басшысының үндеуімен толық танысып, онда жүктелген міндеттерді жан-жақты саралады. Аудан деңгейінде атқарылуы тиіс шаралар да сөз болды. Актив жиынына қатысқан қоғам белсенділері дәрі-дәрмек өндірісін ұлғайту, жалақының көтерілуі және басқа да әлеуметтік жобалар туралы пікір білдірді. Жиында мемлекет басшысының жолдауындағы 7 басым бағыт пен 5 бастама таныстырылды. Ауданның экономикалық дамуы, денсаулық сақтау, білім беру сияқты әр сала бойынша атқарылған істер айтылды. Аудан басшылығы президент тапсырмасын жүзеге асыруға мүмкіндік бар екенін, оның мән-маңызын тұрғындардың түсінуіне күш салуға шақырды. Осы жолдаудың өзіндік ерекшелігі бар және қазақстандықтардың әл-ауқаттарын өсуіне әсерлі жағдай туғызып отыр. Жолдау аясында өңіріміздегі басым бағыттар айқындалып, нақты міндеттер белгіленді. Халқымыздың, еліміздің игілігін көздейтін іргелі істерге жол ашатын жолдауды жүзеге асыруға белсене қатысуға баршамыздың әрбір азаматтың абыройлы міндеті. Ауданда президентіміздің жолдауын іске асыру үшін барлық алғышарттар бар деп есептеймін. Барлықтарыңызды жақсы істің басында жолығып, елдік мүдделер төңірегінде топтасып, нәтижелі жұмыстың жемісін бірге көруге шақырамын. Қасым Жомарт Тоқаев жолдаудың 3-ші тарауында сапалы білім беруге қатысты бірқатар бастамаларды атап өткен болатын. Оның ішінде ұстаздардың жалақысын көбейту, білікті маман даярлау, дарынды балаларға қолдау көрсету мәселесі де бар. Әсіресе орта білім беру жүйесіндегі өзекті проблеманың бірі мектептердегі орын тапшылығы деген болатын. Бүгінде елімізде 225 мың оқушыға орын тапшы, сондықтан жаңа мектептер салынуы тиіс. Президент осы мәселенің алдын алу мақсатында 25-ші жылға дейін 800 мектеп салуға тапсырма берген болатын. Екіншіден, толық білім беретін ауыл мектептерін оқушы санына қарай қаржыландыруға біртіндеп көшу қажет. Үшіншіден, өскелең ұрпақ бала жастан кәсібін саналы түрде таңдауы үшін ата мекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесе жұмыс атқару керек. Президент бізге қашанда тың жаңалықтарды ұсынып, бір адым алда жүру, уақыт талабына сай болу басты міндетіміз екенін атап көрсетті. Ел президенті өз жолдауында заманауи инновациялық технологияның маңызына да тоқталды. Осыған байланысты цифрландыру жобасы аясында 100 мың білікті IT маман даярлауды жүктеді. Бұл міндеттерді орындау үшін мемлекеттік секторды толықтай цифрландыру керек екенін айтты. Бұл шешімді өңір жастары бірауыздан қолдап отыр. Президентіміз осы IT мамандарын 100 мыңға жеткізу керектігін тапсырды. Ол дегеніміз қазіргі таңда індет белең алып тұрған тұста өте өзекті мәселе. Цифрландыру жақсы жұмыс жүретін болса, біздің білім саласы болсын, онлайн жүріп жатқан, қазіргі таңда індет кезінде онлайн жүріп жатқан салалардың барлығы оң үрдіс алып, жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Осылайша жиынға қатысушылар президент жолдауында елімізді одан ары дамыту мен оның азаматтарының өмірін жақсартудың маңызды қадамдары айқындалған деп қорытты. Және осы міндеттерді шешуге белсенді қатысуға дайын екендіктерін білдірді. Мөлдір Батырбай, Ролан Аметұлы, жаңалықтар.